Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша волейбол сүйер жанкерлер. Қазспорт арнасының эфирінде волейболдан әйелдер командалар арасындағы Қазақстан Республикасының ұлттық лигасы чемпионат 4-ші тур аясындағы ойындар назарларыңызға. Міне Марко Кыршич, Алтай командасы назарларыңызда. Команда құрамы өзгерсізге шыраған жоқ. Команда сапында Золнадия Готола, Сана Нарқулова, және Ирина Кенжебаева, Даница Раденкевич секілді белді тәжірбелі ойыншылар бар. Және команданың үздік либерасы Дина Пекетте қатарда. Бұл команданың кешегі ойынында Алтай командасы сапында Елизавета Мейстер секілді ойыншылар алғашқы минуттан бастаған. Сана Нарқолова ойнаған жоқ. Бүгін Нарқолова, Министер Аникынова, Фимцева, Кенжебаева, Белова және Бекет алғашқы алтылық. Бұл жүрденді команда құрамда қазір өзгерістер болатынды ғанық. Марк Кыршич кесе Зарина Сейтказинова, Зинат Қадырбекова, Ноғайбаева секілді ойыншыларға мүмкіндік берген едім. Бүгінде енді ойынның есебіне байланысты көреміз. Алматы командасында тәжірбелі ойыншылар жетет. Команда құрамы Петренко, Яковлева, Демьянова, Тарасова, Казаченко, Майра Колдина және Валерия Рылова. Енді Майра үшін бұл Алтай командасы таныс. Тек қана Майра емес, өзге де волейболшылар Алтай сапында өнер көрсеткен. Юлия Токшева, міне Алматы командасының бас бапкері. Майра Колдина назарларыңызда. Өте тәжірбелі ойыншы. Ұлттық лигада өнер көрсетіп жүргенде біршама маусым болды. Және Яна Петренко да бар. Инна Яковлева назарларыңызда. Инна Яковлева қазір енді нағыз бір бабында десек болады. Өйткені осыған дейінгі ойындар бізге ұнады. Командасын өрге сүйреп, командасын жеңіске жетелеп жүрген ойыншылардың бірі дәл осы Инна Яковлева. Сонымен Кристина Белова ойынды алғашқы минуттан бастайды және топты бірден ойынға қосады. Алтай Алматы ендеше ойынды бастаймыз. Сіздер үшін қызмет етін комментаторлар Ерсін Ерік және әріптесім Александр Олейник. Өте бір қызықты ойын болады деген сенімдеміз. Бүгінгі ойын күннің үшінші матчы және дәл осы бүгінгінің орталық ойыны ол Жетісу мен Қуаныш командалары арасында өтеді. Ол ойынды да құрмет көрмен бірге тамашалаймыз. Сонымен ойын басталып кетті. Белова доп ойынға қосты. Әуелей тасырылған пас бар. Және соққы Инна Яковлева, Аниканова, Анарқолова. Бірінші минуттан бастап Алматы лайықты қарсыласы Алтай үшін. Допты Рылова қабылдады. Тарасова, Сана, Кенжебаева, Казаченко түсірме допты. Және Яна Петренкаға қарай. Даница, Белова, блок. Бұл жерде Аниканова, иә. Аут. Аут Кенжебаева қолға тиді. Дәл солай қазір тосқауыл ойыншыларының қолына тиген. Мейстер емес. Бүгін Даница Раденкевич алғашқы минуттардан бастап ойынды бастайды. Негізгі алтылық. Тинаниканова. Басты Маратова қабылдады. Соққы және бір ғана тосқауыл еді ғой. Яна Петренканың алдында. Сана Нарқолова жіберген жоқ. Сонымен есеп 25-20 бірінші кезеңде Алтай командасы жеңіске жетті. Ешқандай күмәнсіз, енді Алматы жақсы ойнады. Дәл осындай ойын жалғасса, онда мүмкін алдағы екі кезеңде де біраз Алтайға қиындық туындатар. Көреміз оны ар жақта Зинат Қадырбекова мен Ноғайбаева қазір дайындық жұмыстарын жасауда. Бер жақта Зинаты Зарина Сейтказинова да бар екен. Ал қазір енді бірінші кезеңдегі қызықты сәттер. Алматы да жақсы шабуылдады. Алтайдың шабуылы еді, айтпаса да түсінікті. Тіпті бұл жерде Алматы командасы тосқауыл қою арқылы 3-4 ұпай алды. Өте жақсы нәтиже. Негізі Алтай ойыншыларына, әсіресе Сана Нарқұловаға тосқауыл қою және сол блог арқылы ұпай алу оңай шаруа емес. Бірақ Алматы оны жасай алды. Қазір екінші кезеңді көреміз.
24-19 сет поинт. 5 сет поинт бар қазір. Белова, Людмила Исаева допты түсірген жоқ. Анарқолова. На Яковлева ғана. Тарасы өзі Яковлева ғана пас бере береді. Басқаларға берейін деп тұрып, бермей қалады. Енді со жаққа екем деп тұрып, бермей қалады да Яковлева көтеріп жібереді. Инна бірде алады ұпай, бірде алмайды, бірақ көп жағдайда Инна Яковлева пас береді. Міне осындай байланыс бар. Казаченконың дұрыс ойнамауының себебі де мүмкін осындай мәселелерден кейінде шығар. Кім білет, ішкі атмосфера, ішкі командалық көңілгі, ішкі тәртіпті біз білмейміз. Сотта да Казаченконың дәл осындай ойында өнер көрсеткенін әрине қалайтын едік. Казаченко шықса шабуыл барша күшейетін тұрған. Может быть, за это время, вот за эти сутки, что без игровой практики она осталась, наверное, успела соскучиться по волейболу. Прямо сегодня, особенно вспоминайте вторую партию, да, вот, когда три мяча подряд, только ее результативные действия приводили к успеху. Ну что, 25-20, 25-19 и 25-18. 3-0 победа Алтая. Мы, в принципе, в этом не сомневались, но каждую игру... Ждем от соперницы Алтая, конечно, маленького чуда. Есепте әдемі аяқталған екен. 25-20, 25-19, 25-18. 20-19-18. Алматы командасы 1-1 ұпайдан төмендеткен нәтижесін. Сонымен 3-0 есебімен Алтай командасы жеңіске жетті. Және тағы да 3 ұпайға Марко Гришичтің командасы ие болып отыр. Алматы болса өкінішке қарай бұл ойында жеңіске жете алмады. Дегенмен жақсы қарсылық көрсете алды, жақсы ойын өткізді. Енді Алтай командасы ертең Алтай 2-ге қарсы ойнайды. Ал Алматы болса ертең Қуаныш командасымен кездеседі. Сонымен құрметті көрермендер, назарларыңызға рахмет. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Сіздер үшін қызмет еткен комментаторлар. Мен Ерсін Ерік, әріптесім Александр Олейник. Жеңіс күндері жүздескенше аман сау болыңыздар.